ВИЧ-инфекциясын жұқтырғандар үшін кім жауапты? Денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният Алматыдағы медициналық мекемелердің бірінде орын алған АИТВ жұқтырғандарға қатысты пікір білдірді. Министрдің айтуынша, қазір осы келеңсі жағдайға қатысты комиссия жұмысы жүріп жатыр. Келесі аптада оның қорытындысы дайын болғанда толық ақпарат береміз, деді ол. Өздеріңізге мәлім, ағымдағы жылдың 14-ші маусымында Алматы қаласының медициналық мекемесінде мамандар ем қабылдағандар арасында қаланың орталық қалалық клиникалық ауруханасында ВИЧ жұқтырған үш науқас анықталған. Сол күннен бастап Денсаулық сақтау министрлігі бұл оқиғаны тергеуді бастаған еді. Министрліктің мәліметінше, Алматы ауруханасында ВИЧ инфекциясын жұқтыру бойынша тергеу барысында барлық науқастар осы жылдың сәуір айында Алматы қалалық орталық клиникалық ауруханасының бірнеше бөлімшелерінде медициналық көмек алған. Қазір ВИЧ инфекциясын жұқтырғандардың барлық жүру бағыттарымен байланыста болған адамдары анықталып жатыр. Байланыста болған 593 адамнан ВИЧ-ке тексеру үшін материал алынды. Оның 419 теріс нәтиже көрсетсе, қалған 174 адам тексерістен өтіп жатыр. Бір ай болып қалды, қауіпті инфекцияны жұқтырғандармен денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният әлі кездеспепті. Оның себебін министр ханым былайша түсіндіруге тырысты. Все пациенты с ВИЧ-инфекцией. Жоқ, себебі комиссия жұмыс істеп жатыр, бізде медициналық құпия туралы заң бар, тек пациенттердің келісімімен олардың мұндай қалауы жоқ, мұндай науқастармен кездескісі келетіндердің өзі де кездесе алмайды. Себебі науқастар заңмен қорғалған, егер науқас өз мәртебесін жариялағанын қаламаса, ол жайында ақпарат беруге болмайды. Қазір ем алып жатқан науқастар өз жайында жария етпеуді сұрады, тіпті олардың жақын туыстары да білмейді. Ал ВИЧ инфекциясын жұқтырғандардың тағдырына кім кінәлі? Бұл сұраққа жауапты келесі аптада аяқталатын комиссия жұмысының қорытындысынан соң білеміз. Еще комиссия не закончила свою работу. Әлі комиссияның жұмысы аяқталған жоқ. Келесі аптада осы жағдайға қатысты жұмыс істеп жатқан комиссияның қорытындысы дайын болады. Сол кезде баспасөз мәслихатын өткізіп, толық ақпарат береміз. Өкінішке орай, Қазақстанда ВИЧ инфекциясын жұқтырғандар саны артып, өткен жылы 30 мың адам тіркелді. Соның 90% 15 пен 49 жас аралығындағы азаматтар құрап отыр. Қауіпті індеттің 75% жыныстық қатынас арқылы, 20% инъекция арқылы жұққан. Қазақстан заңы бойынша ВИЧ инфекциясын екінші адамға жұқтырған адам қылмыстық жауапкершілікке тартылады, тіпті 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру көзделген. Ал 2006 жылғы оқиғаны еске алсақ, Шымкент облыстық ауруханасында 118 бала мен 14 ана ВИЧ жұқтырған болады. Ол үшін 20 медицина қызметкері сотталды. Қан құю ем шарасы кезінде медициналық құралды бірнеше рет қолданғаны мәлім болғанды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Ақыр Ектелі арнасы, Астанадан.